Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қыс мезгіліне арнап керемет салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Маңызды сәттерді жіберіп алмас үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдын қиярымызды осылай жақсылап жуып аламыз. Екі басын кесіп алып, үстіне салқын су құйып, 2-4 сағатқа қойып алыңыздар. Одан соң пиязымызды осылай турап аламыз. Мен қажетті заттардың барлығын описание бөліміне жазып қалдырамын. Егер де жаңа көрермен болсаңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Пиязымызды осылай турап болған соң бөлек ыдысқа салып, үстіне 1 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып қоямыз. Енді болгар бұрышын тура видеодағыдай етіп турап алыңыздар. Салатымызды араластыратын үлкен ыдыс алып, осылай болгар бұрышын бірінші саламыз. Енді осындай жартылай ащы бұрышты турап аламыз. Егер де салатыңыз ащы болсын десеңіздер, бір ащы бұрыш салсаңыздар болады. Мен осындай жартылай ащы бұрышты қолдандым. Енді бұл салатқа помидор қажет болады. Осындай помидордан алдым. Етті әрі дәмді екен. Барынша етті помидор алғанымыз дұрыс болады. Осылай үш бұрыштап турап алыңыздар. Екі сағат суда тұрған қиярымызды алып, осылай турап алдым. Сіздер қалағанша турасаңыздар болады. Терканың көмегімен бөлсеңіздер салатыңыз өте әдемі болып шығады. Қиярды да үстіне саламыз. Одан соң тұзға салып қойған пиязымызды үстіне салып, енді аскөктерімізді турайтын боламыз. Мен бұл салатқа петрушка мен укроп пайдаландым. Сіздер қалаған аскөктеріңіз салсаңыздар болады. Осылай ұсақтап турап алдым. Салатымыздың үстіне саламыз. Одан соң бір бас чеснокты осындай майдалап турап алып, салатымызға оны да қосамыз. Тұзды дәміне қарай салсаңыздар болады. Мен бұл жерде 1,5 ас қасық тұз салдым. Одан соң 300 грамм сұйық май құйып, жақсылап араластырамыз. Салатымыздағы помидор езіліп кетпес үшін осылай асықпай араластырып аламыз. Одан соң соғы шығу үшін бетін жауып 50 минутқа қоямыз. Банкаларымызды міндетті түрде жақсылап парлап аламыз. Крешкасында осылай қайнатып алдым. Енді осы парланған банкілерімізге салатымызды осылай салып шығамыз. Салатты нығыздап салуымыз қажет. Үстіне осылай басып салсаңыздар болады. Барлық банкамызға осылай салып алып болған соң, астында қалған соғын толтырып құйып шығамыз. Енді кастрөліміздің ішіне осындай сүлгі майлық салып, салаттарымызды осылай орналастырып, үстіне салқын су құямыз. Газымызға қойып қайнатамыз. Суымыз толық қайнағаннан соң,
Салаттарды 35-40 минут қайнатуымыз қажет. Мінекей салаттарымыз дайын болды. Енді осы салаттың әр банканың үстіне 1 шай қасық қант салып шығамыз. Одан соң 6%-лық 1 ас қасық уксус қосамыз. Уксусымыздың міндетті түрде мерзіміне қарауымыз қажет. Енді банкымызды арнайы банка жапқышпен осылай толық жауып шығамыз. Қақпағы толық жабылғанына көз жеткізіп болған соң, осындай сүлгінің үстіне төңкеріп қоямыз. Үстін одеялмен жауып 1 күнге қоямыз. Мінекей салатымыз осындай керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.